Ядро гамма-резонансной спектроскопиясы негіздері пәні бойынша 12-ші дәріс тақырыбы мезбауыр атомының электрондары. Қарастырылатын сұрақтар: бірінші, мезбауырлық атомның валенттік электрондарының электроөріс градиенті. Екінші сұрақ, Хунт ережелері. Үшінші сұрақ, өткізгіштік электрондарының электроөріс градиенті. Бақылау нүктесіне қарағанда R вектор нүктеде орналасқан жалғыз электронмен қалыптастырылатын ядро орналасу аймақта электроөріс градиентін логарифмделген зарядтың 33-ші формула жағдайына ұқсас келесі формуланы анықталады. Фи альфа бета тең болады 40-ші формула. Квантты механикалық қарастыруда N, L, M квант сандарымен анықталатын Пси N, L, M күйдегі орналасқан электрон үшін электроөріс градиентінің тензор компонентасының байқалатын шамасы диагональды матрицалық элементіне тең. 41-ші формулада көрсетілгендей. Электроөріс градиенті тензорының өзіндік осьтерінде альфа бетаға тең болмағанда, фи альфа бета валенттік NLM 0-ге тең және фи альфа альфа валенттік NLM ол 42-ші формуладағыдай анықталады. Координаталардың сфералық жүйесін қолданайық. R вектор тең болады R синус тета косинус фи, R синус тета синус фи, яғни R косинус тета. Сәйкесінше, DV тең болады R квадрат синус тета, DR D фи, D тета. Бұл жағдайда альфа осьтерінің әрқайсысы үшін полярлық және азимуталдық бұрыштардың F альфа тета фи функциясы мынаған тең болады. Фи X функциясы 3 синус квадрат тета көбейтілген косинус квадрат фи минус 1, фи игрек функциясы 3 синус квадрат тета көбейтілген синус квадрат фи минус 1 және fz бойынша проекциясы 3 косинус квадрат тета минус 1. 43-ші формула. Атом қанқасының орталы симметриялық өрісі жағдайында электронның толқындық функциясы оның радиалдық және бұрыштық бөлімдерінен көбейтіндісі түрінде жазуға болады. Бұнда Пси НЛМ, Р тетта фи тең болады ол. Р НЛ, Р функциясы және Игрек ЛМ, тетта фи функциясы. Яғни радиалдық және бұрыштық бөлімдері. 44-ші формула. Сондықтан жаңағы фи альфа альфаны мынадай түрінде жазуға болады. 45-ші формуладағыдай. Сутегі тәрізді атомдағы релятивтік емес электрондар үшін R минус 3-ші дәреже НЛ бойынша мынаған тең және де FZ ізі тета фи НЛМ 46-ші формула. Мұнда Z атом қанқасындағы эффектив заряды. Ал мұнда формулада кездесетін А0 дегеніміз бұл H квадрат бөлінген E ME E квадрат 0,1529 ангстрем бұл бор радиусы. Сол кезде осы қосындылауды барлық альфа үшін 0-ге тең болады және егер де Z осы таңдалған электроөріс градиент тензорының бас осі болса, онда қалған осьтер үшін келесі теңдік орындалады. Fx тета фи, Fy тета фи. На кестеде N, L, M квант сандарға ие, орбитальде орналасқан жалғыз электронмен қалыптастырылатын электроөріс градиент тензорының сипаттамалары келтірілген. S электрондар ядрода электроөріс градиентін қалыптастырмайды, ал P электрондар максималды градиентті қалыптастырады. Сонда көріп отқандай, мынадай LM және де это асимметрия параметрі 0-ге тең. Тұйық электрондық қабықша кез келген берілген N және L шамалары үшін өріс градиентіне үлесін қоспайды. Егер толтырылған қабықшада қосынды орбитальді L моментіне ие артық бірнеше электрондар болса, онда N, L, M кванттық сандарына ие күйдегі электронның орналасу ықтималдығын ескеріп, өріс градиенті әрбір электронмен қалыптастыратын градиенттер қосындысы түрінде алынады. Темір атомының қоршауы октаэдрлық және тетраэдрлық болғанда атомның D орбитальдерінен кристалдық өрістің әсерін қарастырайық. Яғни M саны 0-ге тең. Сәйкесінше плюс минус 2, плюс минус 1 енді әртүрлі DZ
квадрат, dx, y, осындай, әр түрлі осы толқынды функциялар. Лиганттарын орналасуы. Ферм 2 плюс ионның электронның конфигурациясы 3D6 болады. Және 5D термі S2-ге тең, L2-ге де, S2, S плюс 1, L. Хунт ережесі бойынша негізгі терм болып табылады. Бұл жағдайда электроөрісі градиентінің 3D5 электронның конфигурациясының тыс орналасқан электрон қалыптастырады. Осы электрон D орбитальдер бесеуінің біреуінде орналасады. Айтарлықтай, көп электронды атомында толқындық функцияның бұрыштық бөлімі сутегі тәріз атомның толқындық функциясының бұрыштық бөліміне ұқсас болады. Еркін атомда барлық орбиталық күйлер энергиялық эквивалентті болады, және 5 орбитальдердің барлығында 3D электрон бірдей уақыт өткізеді. Бұл жағдайда электроөрісі градиенті 0-ге тең болады. Егер ион қатты денеде орналасатын болса, онда кристалдық өріс, оны қоршайтын лиганттарының электростатикалық өрісі әр түрлі D орбитальден энергиялық айнуын толық немесе жартылай жояды. Суретте көрсетілгендей. Октаэдрлік қоршау, тетраэдрлік қоршау. Ромбтық әр түрлі осы кристалл торлары: ромбтық, тетрагональ, тригональ, кубтық, геркін, кубтық. Осы әр түрлі симметрия кристалдар әдісі өрістерінде жалғыз да электронның деңгейін бөлшектенуі. Біз көріп отқанда 2-ге бөлшектенеді. Кубтық симметрия өрісінде бөлшектену дельта параметр деңгейлердің бөлшектенуін анықтайтын негізі шама болып табылады. Оның шамасы катионның түріне және катионды қоршайтын лиганттардың электрозаряды мен геометрия конфигурациясына тәуелді. Әдетте кубтық симметрияның дельта өрісінде T2G және EG орбитальдердің энергиялық деңгейлердің арасындағы айырмашылығы өте жоғары болады. Соның нәтижесінде тек қана негізгі күй толтырылады. Сол кезде электроөрісі градиенті 0-ге тең. Егер симметрияның дәрежесі кубтық симметриядан төмен болса, онда T2G және EG орбитальдерінің бөлшектенуі байқалады, және өзіндік ион электрондарының электроөрісі градиентіне үлес 0-ге тең болмайды. Фи альфа бета кристалдық тордың үлесіне керісінше валенттік электрондарының фи валенттік үлесі температураның елеулі тәуелділігіне ие. Бұл жағдайдағы температуралық тәуелділік әртүрлі орбитальдер толтыруының өзгеруіне сәйкестенеді. Бір электрон деңгейлері сыртқы электрондармен толтырылғанда Хунт ережелері қолданылады. Хунт ережелері. Бірінші. Ең төмен энергия толық спиннің S максималды мәніне ие, және орбиталық L моментіне ең үлкен мәніне ие терінде болады. Екінші. Жарысынан кем толтырған қабықшаларда қозғалыс мөлшерінің J қорытынды моменті артқанда, берілген термнің аймағында мультиплеттің энергиясы өседі. Ал жарысынан артық толтырған қабықшаларда керісінше азаяды. Басқаша айтқанда, ең аз энергия ие мультиплет үшін бірінші жағдайда J L минус S-ке тең, екінші жағдайда J L плюс S-ке тең болады. Көп электронды атомдарды қарастырғанда, кристалдық өрістің энергиясы мен электрондардың әрекеттесу энергиясының бір-бірімен сәйкестенетінін ескеру керек. Анықтама. Корреляциялық әрекеттесу дегеніміз, бұл N және L квант сандары бірдей мәніне ие болатын, яғни бір қабықшада орналасатын электрондардың электростатикалық әрекеттесуі. Паули принципімен қоса, осы әрекеттесуінің нәтижесінде Хунттың бірінші ережесі орындалады. Хунттың екінші ережесі спин орбиталық әрекеттесу болғандықтан, гамильтония LS тең бұл, лямбда LS гамильтония операторлары жүзеге асырылады. Мұнда лямбда спин орбиталық байланыс тұрақтысы. Суретте әр түрлі спинді күйлері ескеріліп, лиганттарының октаэдрлық және тетраэдрлық өрістерінде ферм 3 плюс және ферм 2 плюс иондарының толық бөлшектенген бір электронды энергетика деңгейлерінің толтыру схемасы көрсетілген. 2-ден 5, 2-ден 3, 2-ден 1 деңгейлері 3 валенттік, яғни конфигурациясы электрон конфигурация 3-ден 5 және 2 валенттік темір 3-6 конфигурациясы электронды. Егер кристалдық өрістің энергиясы корреляциялық әрекеттесуінің энергиясына кем болса,
Онда берілген қабықшадағы электрондардың орбитальдерінің толтырылуы нәтижесінде қабықшаның спині максималды мәнге ие болады. Яғни, жоғары спинді күй жүзеге асырылады. Ал егер де кристалдық өрістің энергиясы корреляциялық әрекетшісі энергиясы артық болса, онда берілген қабықша электрондардың орбитальдерін толтыру нәтижесінде қабықшаның спині ең аз мәнге ие болады. Яғни, төмен спинді күй жүзеге асырылады. Бос орбитальдерін толтыруымен берге қоршауының симметриясы кубтік симметриядан төмен жағдайдағы ядро орналасу аймақта электр өрісі градиент тензорының әртүрлі болуы айтылған энергиялық шамаларының қатынасына тәуелді. Егер электр өрісі градиентін бағалау жоғарыдағы суретке сүйене жүргізілсе, онда төмендегі кестеде келтірілген нәтижелер алынады. Сонда 3 валенттік темір және 2 валенттік темір иондарының құрылымдық және спиндік күйлері елеулі түрде электр өрісі градиенті тензорының бас осінің бағдарын, оның шамасы мен таңбасын және ядро энергетика деңгейлерін және мезбалық спек компоненттерін квадрупольді ығысуын анықтайды. Мына жаңа айтылған кесте темір иондарын октаэдр және тетраэдр қоршау жағдайларындағы ядро орналасу аймақта электр өрісі градиентін салыстырмалы шамасын бағалау. Октаэдрлік қоршау, тетраэдрлік қоршау. Сәйкесінше 3 валенттік, 2 валенттік темір. Әдетте сол кристалдық өрісі болғанда, сол спиндік күйінде байланыстар ковалентілігінің дәрежесі ауысады. Сондықтан 3 валенттік және 2 валенттік темір иондары үшін мезбауырлық сызықтың дельта ығысу мен 57-ші темір ядроларындағы спектр компоненттерінің эпсилон квадрупольд ығысу араларындағы корреляцияны байқалу тиісті. Осы суретте әртүрлі осы қоршауда әртүрлі спиндік күйлерінде орналасқан темір иондары үшін дельта және эпсилон мәндерінің аймақтары көрсетілген. Сәйкесінше мына жерде кристалл торлары және осы интервалдары 2-5 деңгей, 2-3 деңгей, бәрі сондай. 3DZ2 орбитальдегі жалғыз валенттік электрон үшін 57-ші ферм ядрода электр өріс градиент мен сызықтарының квадрупольд ығысу мәндерін бағалап көрейік. R-3 дәреже ферм 2 валент 3D электрон үшін 5.08 көбейтілген А 0-3 дәреже көбейткен кезде біз 34.13 көбейтілген 10-30 дәреже метр квадрат десек, онда 1.4 пи эпсилон 0 бұл 9.19 дәреже болғанын тағы ескереміз. Онда EQ тең болады. Нәтижесінде 28.12 көбейтілген 10-21 дәреже вольт метр квадрат. Лабораторияда электр өрісі градиент мұндай үлкен шамасын алуға болмайды. 57-ші ферм ядроның квадрупольді моменті Q 0.114 барын және болатынын ескерсек, онда R 0.112-ге тең. Эпсилон сонда осы формула қойған кезде 1.18 мм секунд деп алғанбыз. Квадрупольд ығысу. Ендігі осы 119-ші қалай ядролар үшін электр өрісі градиентінің пайда болу механизмдерін қарастырайық. Станум 4+, яғни 4D10 электрон конфигурациясына ие қалай ионның қосылыстарында қалай атом қоршайтын атомдар бірдей болса, онда электр өрісі градиенті байқалмайды. Осы қосылыстарда тетраэдр қоршауы болған жағдайда 4 эквивалентті SP3 гибридті ковалентті байланыс, мысалы, қалай хлориды, 4 валентті хлориды, PX, PY, PZ валентті күйлердің бірдей толтыруын қалыптастырады. Теңгерілмеген P электрондар болмайды, және өріс градиенті байқалмайды. Егер де қалай атом октаэдрлік қоршауда болса, онда қоршаудың симметриясы бұрмаланады, және квадрупольд әрекеттесуіне әкелетін баланстардың эквивалентті еместігі станум F4 пайда болады. Егер де қалай 2 валенттік күйде станум 2+ орналасса, конфигурациясы 4D10-5S2, онда әдеттегідей спектрдің квадрупольд бөлшектенуі байқалынады. Валенттік электрондар күйлерінде қос P электрон бағытталған баланстарды құрайды, және S2P2 нормальды конфигурациясы пайда болады. Бұдан басқа осы қосылыстарда вакантты P орбитальға ие болатын гибридтеу пайда болуы мүмкін. Осы барлық жағдайларда ядрода өріс градиент қалыптастыратын теңгерілмеген P электрондар пайда болады. G галогеннің станум G2
эквивалент қалай үшін қосылыстарда электр терістігі артқанда 119-ші қалай ядроларының электр өріс градиенті өсетіні ал сызықтық изомерлік ығысу азаятыны тәжірибе жүзінде көрсетілген. Мына жерде осы квадрупольді ығысу изомерлік ығысу осы әр осы қосылыстар үшін көрсетілген мәндері көріп отқандай мына жерде азаяды. Эквивалентті қалай үшін. Байланыстың P түрінің күшеуі және S түрінің әлсіздеуі, яғни ковалентті байланыстарының пайда болуы электрогөріс градиентіне әкеледі. Және де 5P электрондар жағынан 5S электрондарының қалқалауын күшеуі байқалады. Қалайының эквивалент иондары қосылыстары екі топқа бөлінеді. Яғни ығысу бірдей болғанда квадрупольд ығысу әртүрлі болатыны, түрлі типті байланыстарды болуымен түсіндіруге болады. Атомдық орбитальдің PZ компонентісі сигма байланысты құрайды, ал PX және PY компоненталар P байланысты болады. Дельта ығысуының мәні бірдей болғанда, яғни байланысты P түрінің дәрежесі бірдей болған кезде, P электрондардың эффектив саны бірдей болғанда, сигма байланысында электрогөріс градиенті 2 есе үлкен болады. Өткізгіштік электрондардың электрогөріс градиенті. Қарапайым жазық толқындарымен сипатталынатын өткізгіштік электрондары электрогөріс градиентіне үлесін қоспайды. Нақты жүйелерде олардың толқындық функцияларында жазық толқындардан әсіресе ядро орналасу аймақта олардың S және SMS түрлерінің аралас болуына байланысты елеулі айырмашылығы бар. Сонда ядродан жақын аймақта электрондық тығыздығы осцилляцияларға ұшырайды. Соның нәтижесінде электрогөріс градиенті пайда болады. Электрогөріс градиентінің шамасы толқындық функцияда SMS түрі бөлімінің болуына тәуелді. Бір қатар жүйелерде өткізгіштік ECO, CE электрондардың үлесінде температурадан тәуелділігі байқалады. Металдық матрицаға қоспа иондары енгізу нәтижесінде матрицада өткізгіштік электрондардың зарядтық тығыздығында осцилляциялар, Friedel осцилляциялар деп аталатын пайда болады. Осы осцилляцияның амплитудасы қоспа ионында максимумге ие, және арақашықтық өскенде асимптотикалы азаяды. Қоспа орналасу аймақта электрогөріс градиентінің шамасы қоспа заряды мен матрицадағы иондар заряд арасындағы айырмашылығына байланысты. Егер сәйкестенетін формулада өткізгіштік электрондардың толқындық функцияларын қолдансақ, электрогөріс градиентіне өткізгіштік электрондардың үлесін өзіндік ионның валенттік электрондардың үлесі сияқты алуға болады. Егер тәжірибеде алынған квадрупольд әрекет етуінің тұрақтысының локальдірілген зарядтардың есептелінген үлесін торлық үлес шегерсек, онда электронның үлесі деп аталатын өткізгіштік электрондар мен атомның валенттік электрондарының қосынды үлесін бағалауға болады. Темір атомдары енгізілген әртүрлі металдық матрицалары мен қорытпалар үшін 1- гамма шексіздік E·Q·Lattice шамасына тәуелді электрон үлесінің бағалауының өткізу нәтижесіне қарастырған барлық жағдайларда ECO электрон электронның үлесімен 1- гамма шексіздік E·Q·Lattice үлесінің таңбалары қарама қарсы болып табылады. Металдық матрицалар үшін алынған мәліметтерден сызық корреляция көруге болады. Суретке қараңыз. Сызықтық корреляция. Оның себебі иондық қаңқалардың локальдірілген зарядтары біртекті емес, электрогөрісімен поляризацияланған валент электрондар және өткізгіштік электрондар үшін қарама қарсы таңбал үлесі басым болады. Енді мына бүгінгі дәрісте қолданылған әдебиеттер тізімі және де студенттерге қойылатын сұрақтар. Тыңдағаныңызға рахмет.